Біз сіздерге кезекті музыкалық мағынасыз ток-шоу ұсынамыз. Қабыл алыңыздар. Қымбатты көрермендер, менің жеке ток-шоуыма қош келдіңдер. Қапалақ. Бұл ток-шоудың аты «Білмейсің ба не» деп аталады. Және де бүгін біздің бағдарламада қонақта Қызылордадан келген қонақ. Молчишь, молчишь, что? Елжан. Елжан, мен саған біздің бағдарламамен таныстырып кетейін. Мына жақта деген қазір экранға сұрақтар кетеді, сол әнді табу керексің, түсіндің ба? Түсінбесең, маған бәрібір, жалғастыра берейік. Олай болса, ең бірінші ән. Экранға кеттік. Мынау қандай ән? А, мынау андай ән ғой. Менің ағам, менің ағам, ең жақсы адам дейтін өлең да? Ол деген мынау өлең. Басымда кепка, үстімде адик. Қуасыңдар ма? Келмейді ғой, қалай сонда мынау? Яғни астында кепкамен тұрған, басында кепка тұрған жоқ па? Иә? Үстінде адик деген бала тұрған жоқ па? Басы сен тупой ма? А, Спокойно емес па? е, Сонда өлмейсің ба? Е, шайып кетті, шайып кетті. Не, тупить етіп тұрсың, Nokia ұқсап. Давай. Кеттік, әрі қаратай жалғастырайық. Мынау қандай өлең? А, мынау өлең емес мынау. Енді, Мынау бағдарлама. қандай? Мынау бар ғой, қалаулым мынау. Қалай? Мынау бар ғой. Иә. Мына Қалай? қара мына. Ана клетчатыйды көрдің ба? Жоқ. Е, қарашы жүрсің. А, иә. Сол қатысушы да. Иә. Мына сиыр соған келіп тұр, үміткер. Иә. Жестко, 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 жестко. Базар жоқ, Иә, бірақ ол емес. Ол мынау өлең. Қуасың ба? Келмейді ғой, Нури Камал дейтін мына. Е, қарашы, анау Нурик емес па тұрған? Иә? Қасында мал емес па? Нурика, мал емес па? Ай! Спокойно емес па? Е, шайып кеттің бар ғой. Е? Қазақстан футбол құрамасы ұқсап. Иә, иә, болды, болды. Иә, рахмет, шапалақтарыңыз. Келесі әнге дайынсың ба? Бірақ маған дайын болмасаң да бәрібір. Мынау қандай өлең? А, анау, анау. Ақ қаздар ұшып ба. Енді. Қумаш қассың ба не ол емес. Ол деген мынау өлең. Попугай емес пе? Қайталап тұрған жоқ па? Басың спокойно емес пе? Сонда толып өтті. Тұндықсың ба? Енді олай болса, келесі айдарымыз әнді жалғастыр. Давай. Қазір бір-ақ өлең қосылады, соны жалғастыру керексің. Давай. Қос. Моя жизнь идет по ресторанам. Е, дұрыс. Е, базар өтірік айтып жіберіп бар ғой. Е, дұрыс па? Иә. Е. Сен же қуанып тұрмын. Е. Е. Е, енді мен саған сұрақ қояйын, давай ма? Қумаш, мынау менің передачам емес пе? Мен қоймаймын ба? Қарака. Мынау кім? Қазір, тұра тұр, тұра тұр, қазір, қазір. Та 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 та. Тұра тұр. Залдың көмегі керек, залдың көмегі керек. Кім? Кім? Е, дұрыс па? Жоқ, а? Жоқ. Сонда білмейсің ба? Спокойно емес па? Жазылып тұрған жоқ па? Асап бердеші! Асап бердеші! Қайдан біліп қойдың не? Е, мен деген сабақ жақсы оқып, содан білем. Не, базар. А, қандай өлең айтшы, қандай өлең мынау? Тек мен сүй, қара қызым, қара қызым деп. Е, ол өлең емес мынау. Енді қандай өлең? Беспонтовый өлең мынау. Жестко, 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 жестко. Білмейсің ба не бағдарламасы мен өзім шығардым. Негізі әрі қаратай сұрақтар болу керек еді, бірақ мен өзім білемін, кетіп баратын мен. Желание жоқ жүргізуге. Кетесің ба енді, қаласың ба? Бірақ қалсаң да өзің біл, маған бәрібір, давай. Қошеметтеріңіз. Азамат Есмырзаев, Хоп! Елжан Халиуллин.